және дәрілік клизманы жасауға аспаптарды дайындап қойдым. Оны сендерге көрсетемін. Түсіндіңдер ма? Қазақша айтасын сұрап атырмын. Үй тапсырмасын тексеру. Құрметті студенттер, бастайық. Қыздар, мен кеше сендерге классрумға тест тапсырмаларды жібергем. Оны мен кешке тексеріп, бағаларыңды қойдым журналға. Бағаларың тұр. Және бейне фильмдерді тақырыпқа сәйкес жібергем. Клизма туралы, клизмалар туралы, сифонды және тазарту клизмалардың бейне таспаларды. Оны қарап шықтыңдар ма, мұқият? Қыздар? Осы бейне фильмдердің ішінде іс-рекеттер жақсы көрсетілген. Іс-рекеттерге бізде уақытымыз жоқ. Талқылауға өткені уақытымыз шектеулі. Келесі, глоссарийді жібергем, жазуға, жаттауға. Біздің заманымызға сәйкес Қазақстан азаматтары үш тілді білу тиіс. Бүгін сендерді тек қана қазақша емес, кейбір терминологияны, медициналық терминологияны ағылшын тілде сұраймын. Орыс тілді сендер білесіңдер. Оған біз уақыт бөлмейміз. Келістік па? Ал қазір үй тапсырмасын ауызша сұраймын. Бақылау сұрақтары. Бірінші сұрақ. Клизма дегеніміз не? Анықтамасын айтып, клизмаларын түрлерін атап шығыңыз. Журнал бойынша Оңғарбай Айдана. Дайынсың ба? Жауап бер бірінші сұраққа. Аха. Клизма дегеніміз тоқ ішектің төменгі бөлігін зерттеу және емдеу. Клизма дегеніміз тоқ ішектің төменгі бөлігін зерттеу және емдеу мақсатында әртүрлі сұйықтықтарды тік ішек арқылы енгізуді айтамыз. Клизманың түрлері симфонды, дәрілік, майлы, гипертониялық және қоректік клизма жасау түрлері бар. Дұрыс, қыздар толықтырасың ба? Бәрін дұрыс айтты ма? Толық? Япай, дұрыс. Дұрыс айтты. Ағылшын тілде Айдана Оңғарбай. Асқазан қалай деп аталады? Стомакс. Стомак, дұрыс. Аш ішек. Small intestine. Дұрыс, small intestine. Тоқ ішек. Тоқ ішек, колон. Дұрыс, колон. Алатын тілге де ұқсас, да? Келесі сұрағым. Так, журнал бойынша. Чүкіртханова Айсұлу. Қазір сенен сұраймын. Тізім бойынша, да? Клизманы қою жалпы мақсаты. Масло бойынша осы жағдайда пациенті қандай негізгі қажеттілігі бұзылған? Оны қалай атаймыз? Қыздар, былай, алдыңғы сабақтарда біз мергелік үрдісті өткенбіз. Мергелік үрдіс 5 кезеңнен тұрады. Осы сұрағым осы тақырыппен байланысты мергерлік үрдіспен. Жауап беремін. Сұрағымды түсіндің ба? Жауап беремін. Түсіндім. Яғни дені сау адам үшін әрдайым тәулігіне бір рет және бір уақытта босатып отырады. Ас қорыту органдарының қызметі бұзылғанда нәжістің күдіруі болып, үлкен дәрет жүрмей қалады. Мұндай жағдайда науқас әртүрлі үшін жүргізетін емдер жасалынады. Сондай ақ клизмалар тағайындалады. Адам масло бойынша негізгі қажеттілік бұзылғаны бұл ағзаның қалыпты физиологиялық қызметінің атқаруы бұзылғаны керексіз бөлшектерді заттарды сыртқа шығару дестимуляция процесі. Әсіресе нәжіс сыртқа шықпай кідіріп қалған кезде. Дұрыс, дестимуляция процесі бұзылған, да? Қандай саған мынандай қосымша сұрақ. Осы бұзылған қажеттілігін пациенттің мәселесі деп айтуға болады ма? Мергерлік диагнозға жатады ма? Нәжістің кідіруі. Қыздар, нәжістің сұрақ. Бұл науқастың мәселесі, да? Иә, науқастың мәселесі. Ағылшын тілде іш қату қалай деп аталады? Іш қату, constipation, запор. Дұрыс, орысша запор. Ішкебу. Ішкебу, метеоризм, яғни, блоди, вздутие живота.
Дұрыс, блодинг, да? Ректальді зонд. Ректальді зонд, ректал проб, ректальный зонд. Ректал проб, дұрыс. Студенттер, күнделіктеріңді толтырдыңдар ма үйде? Вен диаграммаларды. Я, бай толтырдық. Я, я, я. Күнделіктерің толтырылған ба көрсетіңдер. Қазір бұлай. Классырмен вен диаграммаларды қазір Нұргисан аяулым. Нұргисан аяулым. Кластерді. Я, бар апай. Көрсетші кластерді. Қайдасың? Жауап берші. Клизмалар қалай бөлінеді? Қандай түрлерге? Клизмалар, энамас. Клизмалар, энамас. Так, дұрыс. Клизмалар бес түрге бөлінеді. Тазарту клизмасы, клинсинг энама. Сифонды клизма, сифон энама. Гипертониялық клизма, хайпотенсив энама. Дәрілік клизма, медицинал энама. Майлы клизма, ойл энама. Дұрыс. Қыздар дұрыс па? Ағылшын тілде. Я пай дұрыс. Ұмытқан жоқ бәрін, да? Ақоректерді клизма бар ма бізде? Бар. Оны біз қай тақырыпта өткен біз қоректік клизманы? Жасанды тамақтандыру әдістері, да? Жасанды тамақтандыру, тамақтандыру түрлерінде. Келесі сұрақ. Вен диаграммалар күнделіктерінде бар ма? Сызылған ба? Көрсетіңдер күнделіктеріңді. Көтеріп экранға. Дұрыс. Тағы кімде күнделіктеріңді көрсетіңдер. Так, журнал бойынша. Мүсілім Альбина, сенде бар ма вен диаграмма? Я, бар. Қандай клизмаларды бір-бірімен салыстыр? Вен диаграммасын сифонды клизмамен тазарту клизмасын. Тағы да? Сифонды клизмамен тазарту клизмасын. Айта бер, қалай салыстырдың? Ортасында не болу керек? Вен диаграмма. Ұқсастыр. Ал жан жағында? Айырмашылығы. Дұрыс, айта бер. Айырмашылығы. Сифонды клизмамен тазарту клизмасының стандарт бойынша мақсатында қолдану көрсетілімдерінде жабдықталуына байланысты өзара айырмашылығы мен ұқсастығы бар. Айырмашылығына келетін болсақ, тазарту клизмасының мақсаты ол ішектің төменгі бөлігінде нәрістің қату мақсатымен жасалынады. Ал қолдану көрсетілімі іш қату кезінде операция жасар алдында, дәрілік және де гипертониялық клизма алдында және де тік ішектің түсу кезінде мақсатында жасалынады. Яғни ал жабдықталуына келетін болсақ, S-марк шынысы 1-2 литр су қажет. Сифонды клизманың мақсаты іштің жоғарғы бөлігін удан тазарту болып табылады. Ал қолдану көрсетілімі уланып қалған жағдайда жасалынады. Керекті құрал жабдықтарына оймышвар 10-ка 8-10 литр су, шелек және де леген қажет. Ал ұқсастығына келетін болсақ, екеуіне де ортақ мақсат ол іш босату болып табылады. Яғни екеуі де іш босату мақсатында жасалынады. Және де қарсы көрсетілімдер бірдей. Яғни оған тік ішектің түсуі кезінде қансыраған геморройда, қатерлі ісікте, анус аймағында сызат пайда болған кезде сифонды клизмамен тазарту клизмасын жасауға болмайды. Және де науқасты сол жақ қырымен жатқызып жасайды. Сонымен қатар енгізілетін судың көлемі шығарылатын судың көлеміне тең болу керек. Керекті құрал жабдықтарға ректальді зонд, және де су, вазелин, клеонка, кушетка, және де пеленка қажет. Судың температурасы 18-24 градустан аспауы керек. Дұрыс па, қыздар? Жауабы толық па? Дұрыс. Япай дұрыс. Альбина, тазарту клизма ағылшын тілде қалай аталады? Клинсинг энема. Ал сифонды клизма? Сифон энема. Так. Эсмар шынысын білесің ба? Қалай аталады? Эсмар эрежату. Қалай? Эсмар эрежату. Эрежейта. Так, эсмар шынысы вот нау. Үзіліп қалды. Кешіріңіздер. Түтікшесі үзіліп қалды. Нау эсмар шынысы. Вот осы. Қанша литр су сияды, Альбина, эсмар шынысына? Эсмар шынысына 1-2 литр. А? 1-2 литр су. 1 литр су. Так, келесі енді жағдаят тапсырмаларды шешу, қыздар. Бірінші тапсырма, мен кеше жібергем сендерге классрумға, 4 жағдаят тапсырманы дайындауға. Журнал бойынша, Абдуәлі Жайна, Абдуәлі Жайна, жауап бер. Баста? Жарайды. Біріншіден жағдаят тапсырманы оқу керек, одан кейін жауап бересің. Дайсың ба? Дәрігер науқасқа операция алдында тазарту клизмасын тағайындады. Медбикке пратура жүргізу барысында анус аймағында жараны байқады.
медбикенің әрекеті қандай? Медбикенің бұндай жағдайда әрекеті операцияға дайындалмайды, яғни операция жасалмайды. Өйткені анс аймағында байқалған жарақат ол қарама-қарсы көрсеткіштер болып табылады. Операция дәрігер тағайындау бойынша жасалынады міндетті түрде тағайындаса. Клизма жасалмайды, да? Дұрыс. Да. Тағы да екінші тазарту клизмасының қарама-қарсы көрсеткіштерін атап өтіңіз. Атап өт. Асқазанда немесе ішекте қан кету, тік ішек немесе тоқ ішектің жедел қабыну және ойық жаралардың пайда болуы, тік ішектің қатерлі ісіктерінің пайда болуы және тік ішектің айналасында жара болу немесе тік ішектің түсіп кетуі және қанайтың геморройдың пайда болуы осы қарама-қарсы көрсеткіштер болып табылады. Дұрыс. Және сызат, да? Анус аймағындағы жара болса сызат. Клизма жасалмай. Тазарту да басқа клизма. Иә, жас. Жауабы толық па? Иә. Тұрасыңдар ма? Бәрін айтып. Иә, апай. Иә, апай, дұрыс. Ағылшын тілде S маршынысы жайына. S маршынысы. X мас режето. X мас режето. Оймыш. Фанел. А? Оймыш, ворота. Фанел. А? Фанел. Фанел, дұрыс. Фанел. Тумен шелек. Basket of water. Дұрыс. Of water. Basket of water. Ведро с водой деген, да? Ана оймыш. Фанел. Келесі. Екінші тапсырма. Так, екінші тапсырма. Қыдырбай Ақжүніс. Қыдырбай Ақжүніс. Бар ма? Иә, апай. Бар, бар. Назаров Темірлан 28 жастағы пациентке дәрігер спастикалық іш қатуына көмек клизма тағайындады. Медбике 10-12 литр суды және де 12-20 градус суды дайындады. Медбикенің әрекетіне баға беріңіз. Мергердің әрекеті дұрыс болмады. Себебі мергер дәрігер тағайындаған клизмаға қате дайындалды. Стандартқа сәйкес ол мергер есмақ кружкасына 20-22 градус температурада 1,5-2 литр суды құйып дайындау керек болатын. Ал мергер науқаста суды тым көп мөлшерде және оның температурасын өте төмен мөлшерде дайындады. Бұндай жағдайда науқасқа қауіп төнуі мүмкін. Сонымен қатар науқас мергер өзінің іс-әрекетіне тиянақты және де дұрыс орындауы қажет. Ал екінші сұрақ. Температурасы сәйкес па? Температура қанша болу керек? Спастикал. 24 градус. Келесі. Тазалау клизмасы. Или екіншісін айтасың ба? Екінші сұрағы атониялық және де спастикалық қатудағы судың температурасы қанша болу керек? Атониялық іш қату кезінде судың температурасы 12-20 градустан төмен болмау қажет. Ал спастикалық кезінде 37-42 градусқа дейін болады. Спазм деген не? Спастикалық. Спазм. Бұлшық кезінің эпителийдің жиырылуы. Сондықтан суықтан ішегіміз жиырылады. Спастикалық іш қату болса, ешқашан салқын суды құюға болмайды. Жылы суды құяды. Ал былай жай механикалық клизмаларда, механик дегеніміз тазарту клизмаларда, біз 18 сызықша 20 градус су қолданамыз. Өте жылы су болса, еді, өте салқын болса, ауырсыну пайда болады. Оны мен айтқам, сендерге оны... Келесі. Үшінші сұрағымыз, тазалау клизмасының көрсеткіштерін атап беріңіз. Тазалау клизмасында іш қату, улану және де босанар мен операция жасар алдындағы және де дәрілік майлы клизмалар қою алдында ас қорыту, зәр бөлу және де ішкі жамбас мүшелерінің рентгенологиялық және де эндоскопиялық зерттеу алдында қолданылады. Так, саған қосымша сұрақ. Қыздар, толық айтты ма? Бәрін айтты ма? Жауабы толық. Япай. Бәрі. Ақжүн тілде леген. Ақжүніс. А? Бейзин, да? Вазелин майы. Вазелин ойл. Вазелайн ойл. Астауша. А? Трей.
Трей, дұрыс. Сендер болады, трей деп айтыңдар. Рэп, не, я, тістердің арасында болады, трей. Дұрыс, келесі. Үшінші жағдаяты тапсырма. Әнуарбек Күлсат журнал бойынша. Әнуарбек Күлсат. Үшінші тапсырма. Ішегіне операция жасалатын науқасқа медбике тазарту клизмасы жасады. Клизма жасап біткен соң қолданған резинке түтікті бірден шығарып алды. Қолданған заттардың бәрін қауіпсіз жоюға арналған контейнерге салды. Бірінші медбике іс-әрекетіне баға беріңіз. Бұл жағдайда медбикенің іс-әрекеті дұрыс болмады. Яғни біз қолданған күтім заттарды, көп рет қолданатын күтім заттарды, яғни есмарк шынысын тез ерітіндіге салуымыз керек, ал бір рет қолданатын, яғни масканы, дәке тампондарын, салфетканы, қолғапты біз қауіпсіз жоюға арналған контейнерге, яғни сары түсті Б контейнеріне салуымыз қажет. Так, дұрыс, уақытымыз шектеулі. Ағылшын тілде резинке балонша. Раббе балон. Раббе балон. Балон. Раббе балон. Шри жанне. Суринш оф жанне. Дұрыс. Төртінші тапсырма. Төртінші тезірек. Батырбекова Аружан журнал бойынша. Қыздар, жағдаяты тапсырма. Апай бар Аружан. Төртінші тапсырмада бізде сифон клизмасын жасау үшін науқасты медбике оң жақ бүйіріне қарата жатқызып, эсмарк шынысына 1-2 литр су әзірледі. Медбикенің іс-әрекетіне баға беріңіз. Бұл жерде медбикенің іс-әрекеті мүлдем дұрыс емес, себебі медбике өзінің стандарт бойынша өзін дайындап шаралар жүргізгеннен кейін науқасты оң жақ бүйіріне емес, сол жақ бүйіріне қарап жатқызу керек. Оң аяғының буындары, яғни тізе бүгілісі ішке қаратуы керек. Неге сол жаққа десеңіздер, себебі тоқ ішектің сигма тәрізді бөлшегі сол жақта орналасқан. Екіншіден, эсмарк шынысына бізде сифон клизмасында 1-2 литр су дайындалмайды. Онда бізде құйғышқа 10-12 литр су дайындалады. Және де бізде сифон клизмасының мақсатын және де қолдану көрсетілімдерін айту керек. Мақсаты the aims of setting siphon enema. Бізде мақсаты ең бірінші ішектің шіріген, сонымен қатар ашыған ішектің жоғарғы бөлігіндегі шырышты заттарды жуу мақсатында жүргізіледі. Қолдану көрсетілімдері: улану кезінде тазарту жіберу клизмалары әсер етпегенде, сонымен қатар ішті жүргізу дәрілері әсер етпегенде, және де іштің түйілуіне күдік болғанда, және сонымен қатар науқасты операцияға дайындалғанда қолдану көрсеткіштері жүргізіледі. Және де дайындау керек бізде proper please, халат мергері керек, қалпағы, маскасы, клеонкасы, алжапқыш клеонка, сонымен қатар сифонға қажетті барлық заттар, сонымен қатар залалсыздандыруға арналған контейнерлер, содан кейін стерилді вазелин, тағы басқа заттар дайындалады. Так, ағылшын тілде жел шығаратын түтікше. Аружан, жел шығаратын түтікше. Жел шығаратын. Intestinal gas tube. А, отлет. Қайда? Тағы бір сөзі. Отлет туб. Дәрілік зат. Отлет туб. Иә. Дәрілік зат. Medicinal. Medicinal. Substance. Medicinal substance. Так. Келесі бесінші сұрақ, сонымен бізде екінші кезеңіміз аяқталады. Манипуляциялар жасағанда, әсіресе клизмаларда, мергерлер қандай Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінің бұйрықтарды білу керек? Міндетті түрде орындау керек. Қандай бұйрықтарды? Журнал бойынша Нұргисан Аяулым. Бар ма? Қазақстан Республикасының медициналық ұйымдары қызметкерлерінің қолын өңдеу жөніндегі әдістемелік ұсыным. Номері Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі, номері 111 бұйрық, 2013 жыл 23 сәуір. Екінші бұйрық қайсысы? Екінші, медициналық ұйымдарда инфекциялық бақылауды жүргізу қағидалары туралы. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі, номері 19 бұйрық, 2013 жыл 15-ші қаңтар. Денсаулық сақтау объектілеріне қойылатын санитарлық эпидемиологиялық талаптар. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі, номері 96-ші бұйрық, 2020 жыл 11-ші тамыз. Дұрыс, бұрынғы 357-ші бұйрықта медицин қалдықтар туралы.
контейнерлер туралы. Сонымен екінші кезеңіміз бітті. Үшінші кезең жаңа тақырыпты түсіндіру. Презентация. Қазір сендерге жаңа тақырыпты түсіндіріп берем. Жаңа тақырыбымыз клизмалар гипертониялық, майлы және дәрілік. Ашық сабақтың тақырыбы клизмалар, майлы гипертониялық дәрілік, мергерісі негіздері, топ, 304-ші топ мергерісі, 9-шы сынып бітірген, пән оқытушысы Адилова Гүлмира Сүлетовна. Сабақтың мақсаты, майлы гипертониялық дәрілік клизмалардың қою мақсатын, көрсеткіштерін, қарсы көрсеткіштерін білу, өткізу техникасын мергері мен пациентті емшараға дайындауын менгеру. Студент не білу керек? Тоқ ішектің анатомиясын, физиологиясын, әсер ету механизмін, мүмкін болатын асқыларды. Студент не істей білу керек? Пациентті процедураға психологиялық дайындауын, шат аралықтың күтімін, науқастың жағдайын қадағалауын, қолданған аспаптарды қолданып өңдеуін. Оқыту әдісі технологиялар. Оқыту әдісі дәстүрлі көрнекілік және репродуктивті, инновациялық сыни тұрғыдан ойлау әдісі стратегиясы. Бұл иллюстрацияларды, стандарттарды, кластер мен Венн диаграммаларды кеңінен қолдану. Клизмалар энемас, кластер, майлы клизма, ойл энема, дәрілік медицинал энема, гипертониялық клизма, хайпотензив энема. Клизмаларды қою мақсаттары, the aims of setting enemas, Венн диаграмма, айырмашылығы, майлы клизма, емдік, нәжісті, сұйылту, дәрілік клизмада емдік, қабыну процеске қарсы, гипертониялық клизмада ішектің қызметінің жақсарту, ішті өткізу. Венн диаграмма айырмашылығы, қолдану көрсетілімдері, майлы клизмада тазарту клизманың әсері болмауы, спастикалық іш қатуы, ұзақ іш қату, жуан ішектің қабынуда, операциядан кейінгі кезең босанғаннан кейін қолданады. Дәрілік клизмада тік ішекке жергілікті әсер ету, қансырағаны геморройда қолданады, ойық жаралы калитте. Және гипертониялық клизмада, үшінші клизмада, атониялық іш қатуда, операциядан кейінгі кезінде, әртүрлі ішек ісінуінде. Қарсы көрсетілімдер, ұқсастығы, үш клизмада қансыраған геморрой, анал тесігі аймағындағы сызат, ішектің түсуі, асқазан немесе ішектен қан кету, ішектің қатерлі ісігі. Айырмашылығы майлы клизмада жоғарыда көрсетілген, дәрілік клизмада ішекке операция жасағаннан кейінгі бірінші күндерде гипертониялық жуан ішектің төменгі бөлігіндегі қабынуда. Жабдықталуы, ұқсастығы барлық клизмаларда жел шығаратын түтік, астауша керек, және шприцы немесе алмұртта резенке балонша, қолғап, резенке қолғап, заластандырылған клейонка, жаялық, вазелин майы, қауіпсіз жоюға арналған контейнерлер, ал жапқыш, зарарсыздандыру ерітіндісі бар контейнер, қысқыш. Айырмашылығы, дайындаңыз жабдықталуда. Prepare please, Венн диаграмма. Майлы клизмада 100-200 мл өсімдік майлы ертінді. Дәрілік клизмада 50-100 мл дәрілік ертінді су термометр. Тұзды клизмада гипертониялық заластандырылған 10% натрий хлорид ертіндісі 100-200 мл. Немесе магний сульфат ертіндісі дайындалады. Дайындаймыз. Іс-әрекет алгоритмі. Algorithm of actions. Барлық клизмаларда ұқсастығы. Пациенттің аты жөнін анықтап, емшара барысы мен мақсатын түсіндіріп, оның келісімін алыңыз. Клизманы палатаның ішінде өткізіңіз. Төсекке клейонканы, оның үстінен жаялықты төсеңіз. Төртінші науқасты кермемен шырмамен қоршаңыз. Ұқсастығы. Алтыншы гигиена деңгейде қолыңызды тазартыңыз, қолғапты киіңіз. Жел шығаратын түтіктің ұшына 20-30 сантиметр ұзындыққа вазелин майын жағыңыз.
сегізінші сол қолдың бірінші және екінші саусақтары мен бөкселерді ажыратыңыз. Ал он қолымен жер шығарат түтікті абайлап, айналмалы қозылыспен аналь кесігіне тікшекке қарай жылжытып енгізіңіз. Ең алғаш кіндік бағытына қарай 3-4 сантиметр. Сосын омыртқа жотасына қатарластыра отырып, 20-30 сантиметр тереңдікке енгізіңіз. Так, қазір нау. Айырмашылығы майлы дәрілік гипертоник клизмада. Мен айтқам сендерге, осы ернілерді шприжанеге немесе резинке балоншаға сорып аласыңдар. Майлы ертілерде өсімдік немесе вазелин майы, дәрілік клизмада дәрілік ертінің қабынуға қарсы, ал гипертониялық 10% натрий хлорид ертінісін. Ұқсастығы, жалғастырайық, ұқсастығы 10-ші алгоритмінде. Іс-әрекеті алмұрт тәрізді резеңке балоншадан немесе және шприцінен алдын ала ауаны шығарып, жер шығарат түтіктің сыртқы ұшына жалғап жаймен ертіні енгізесіңдер. Ертінділерді қазір атап шықтым. 11-ші жер шығаратын түтіктің сыртқы ұшына қысқышты салыңыз, немесе оны қолымен қысыңыз. 12-ші резеңке балоншаны немесе жаны шприцін түтіктен ажыратыңыз. 13-ші оң қолыңызбен жер шығарат түтікті шығарыңыз. 14-ші аналь тесік аймағын тазартыңыз салфеткамен. 15-ші науқасты арқасына бұрылып жатуын сұраңыз. 16-ші ұштықты жер шығаратын түтікті және шприцінің қауіпсіз жоюға арналған Б-контейнерге салыңыз. Көп рет қолданылатын аспаптарды резеңке балоншаны зарарсыздандыру ертесі бар ыдысқа салыңыз. 18-ші қолғапты шешіңіз. 19-ші қолғапты салфеткаларды қауіпсіз жоюға арналған контейнерге салыңыз. 20-ші қолыңызды жуып кептіріңіз. 111-ші бұйрық бойынша. Назарларыңызға рахмет. Thanks for their attention. Сонымен жаңа тақырыпты түсіндіріп бердім сендерге. Мынадай сыни тұрғыдан ойлау тәсіл бойынша салыстырып, бір-бірімен үш клизманы айырмашылығында ұқсастығын көрсеткен осы презентацияда. Келесі біздің кезеңіміз жаңа тақырыпты бекіту. Так, қазір. Так, мынадай жағдаяттық тапсырмаларымыз бар. Жағдаяттық тапсырма, қыздар, естіп тұрсыңдар ма? Отырсыңдар ма? Естіледі ма? Жағдаяттық тапсырма, бірінші. Дәрігер пациентке гипертониялық тұзды клизма жасау туралы сізге нұсқау берді. Бірінші сұрақ, қандай жағдайларда гипертониялық клизма қолданылады? Қандай жабдықтарды дайындайсыз? Так, журнал бойынша біз кімді мен сұраған жоқпын. Тұрыс келді Айжан. Жауап бер. Мен апай, иә. Тұзды немесе гипертониялық клизманы қоюдың негізгі мақсаты ішектің созылып, керіліп, жоғарылауын күшейту және мол сұйықтықтың ішек тесігіне жиналу арқылы жуан ішектің төменгі бөлігін нәжістен және желден босату мақсатында осы гипертониялық клизманы қолданады. Бұл клизманың қолдану көрсетілімдері не операциядан кейінгі кезеңдерде атониялық іш қатуда жуан ішектің шырышты қабығының қабыну процесінде әр түрлі ішек ісінулерінде осы гипертониялық клизманы қолданады. Бұл стандартты рәсімді орындау үшін бізге керек болатын заттар: залалсыздандырылған тұзды ертінді 10% натрий хлоридін 100-200 миллилитр мөлшерде, алмұрт тәрізді балоншаны немесе жане шприцін, жел шығаратын түтікті, лотокты, қысқышты, салфеткаларды, клеонканы, шпателді, қолғапты, жаялықты, стерилді вазелин майын, зарарсыздандыру ертіндісі бар ыдысты және қауіпсіз жоюға арналған контейнерді дайындап алады да, науқастың аты жөнін анықтап, емшараға келісімін алғаннан кейін мергер өзінің қолын гигиеналық деңгейде жуып, одан кейін осы стандарттық рәсімді орындайды. Да, қыза дұрыс па? Бәрін айтты ма? Дұрыс. Сапай барлығын. Сапай дұрыс. Сапай барлығын айтты. Ағылшын тілде осы аспап. Бұл қандай аспап? Айжан? Шприц? Шприц жане. Ағылшын тілде. Syringe of Jane. Жан. Of Jan. Жан. Дұрыс. Жан. Жане. Жан. Дәрілік зат.
Дәрілік зат. Дәрілік зат медициналық субстанс. Медициналық субстанс. Медицин сабстенс. Мың рет айтын ой сабстенс деп. Так, келесі жағдайят тапсырма номер 2. Мергер майлы кризманы таңертен жүргізді. Науқасы онша қырмен жатқызды. Науқас бір сағаттан кейін далаға рұқсатсыз серуенге шығып кетті. Бірінші сұрағымыз мергердің іс-әрекетіне баға беріңіз. Іс-әрекеті дұрыс па? Майлы кризманы көрсеткіштерін атап шығыңыз. Журнал бойынша.